Assalamu алейкум, эфирде жаңалықтар информациялық бағдарламасы. Улума білім беру мектептерінде тәлім беру сапасын және де жетілдіру, сондай-ақ оқушылардың тексті саналы оқуын рауажландыру білімдендіру системасындағы ең ахметлі жөнелістерден есептеледі. Қарақалпақстан Республикасы педагогикалық шеберлік орайында осы мәселелерге бағышталып, халықаралық зерттеулер шеңберінде бастауыш класс мұғалімдері үшін 2 күнлік тренинг сабақтар өткізілді. Тренинг халықаралық зерттеулердің нәтижелері һәм білімдендірудің сапасын арттыруға қаратылған заманауи педагогикалық қатынастар текарында шөлкемлестірілді. Оған Лума орта білім беру мектеплері директорларының орынбасарлары, баслауыш білімдендіру бағдары қанегелері һәм тарауға байланысты экспертлер қатынасты. Лума орта білім беру мекемелерінде оқушылардың тексті саналы оқуы, мазмұны терең аңлауы һәм талдауы бойынша компетенцияларын рауажландыруда алдыңғы педагогикалық тәжірибелер һәм интерактив ұсулардан пайдалану бойынша пікірлер білдірілді. Оқушыларда оқу сауаттылығын рауажландыруда, әлбетте олардағы компетенцияларын, айырым бос өзлестіруші оқушыларымыз болуы мүмкін, сол компетенцияларды рауажландыруымыз керек. Сондықтан дәслеп оқытушыларымыз семинарда, әмелиятта, шынығулар арқалы бірінші өзлерінің көңілікпелерін рауажландырады. Бұл текстілер har қойлы ұсулда болады. Мәселен, көркем шығарма тексті болуы мүмкін. Санлы қазір текстілер болады, хабар текстілері болады. Осы хабар текстілері ішінде оның мазмұнын, оның белгіленген сұрауларға жауапларын табуда қиыншылық тудыратұғын уақытлар болып қалады. Осы қиыншылықтарды балаларда жәрдем беру үшін ұстазларымызға бүгінгі күні білімдендіруде дүние жүзінде қолданылып отырған методикалық жантасулардан пайдаланған халда оқушыларымызға аңсат жолменен апуай тілде оларға оқушыларымызға оқу сауаттылығын текстілердің мазмұнын, текст ішіндегі дәлелерге текарланған сұрауларға жауап беруде, оның ішіндегі кілт сөздерін табуға, сонымен бірге текстілермен істесуде берілетін шынығуларға әмелиятта қандай орындау керектігі бойынша ұстазларымыз өз компетенцияларын рауажландырады. Мұғалімлер оқу сауаттылығының теориялық һәм әмели текарлары, дәлелерге бағдарланған дидактикалық қатынаслар, сондай-ақ баспа һәм санлы текстілерді оқып түсіну көңілікпелерін рауажландыруға қаратылған нәтижелі педагогикалық ұсуларменен жақыннан танысты. Білімдендіру мемлекеттің рауажлануын белгілеп беруші құдіретлі күш. Өткерілген іләж болса, білімдендіру сапасын асыруға, педагогтардың тәжірибесін жетілдіруге үлес қосты.